Биыл әлемді алқымнан алған пандемия халықаралық террорлық топтардың қозғалысын қиындатты. Бірақ экстремистік идеологияның таралуын шектей алмады. Бұндай белсенділік біздің де елде байқалды. Интернетте экстремистік материалдарды сақтап таратудың 140 фактісі анықталды. 111 адам әкімшілік жауапқа тартылып, салынған айыппұл көлемі 9 миллион теңгеден асты. 2020 жылды осы еліміздегі дінді ахвал, терроризмге қарсы іс-қимыл саласындағы ахвал бір қалыпты бақылауда болды деп айтуға болады. Ішкі істер органдарының жұмысын қорытындайтын болсақ, жалпы осы жылы 15 қылмыстық іс сотқа жолданды. Оның ішінде 8 іс ол діни араздықты қоздыру фактілері бойынша, қалғаны олар жаңағы ұлтаралық араздықты қоздыру фактілері бойынша. Заң қырына іліккен азаматтардан 220-дан астам экстремистік әдебиет, бейнетаспалар және аудио лекциялар тәркіленді. Сот шешімімен олар заңға қайшы деп танылып, ел аумағында таралуына тыйым салынды. Жалпы 2015 жылмен салыстырғанда экстремистік және террористік қылмыстар 50%-ке төмендеген. Деструктивтік бағыттағы не ағымдардың ұстанушылары өзіміздің осы жылы 200-ден астам жалпы қылмыс жасаған. Бөтен мүлікті ұрлау, алаяқтықтың 7 фактісі бойынша қылмыстық сотқа жолданды, сонымен қатар адам тонау, ол да 7 факті қылмыстық сотқа жолданды. Тек қана есірткі сату емес, заңсыз қару айналымында қатысы бар. Осы жылы осындай 17 факт анықталған. Деструктивті діни ағым мүшелерінен 30-дан аса атыс қаруы, 3000-ға жуық оқ-дәрі тәркіленген, 134 қылмыстығы сотқа жолданып, 150 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылуда. Бұған қоса, кәмелет жасқа толмағандар мен отбасын құрғандар да заң қырына ілікті. Қазір бірнеше іс тергеліп жатыр. Жасөспірімдермен некелесіп алғандарға 5 жыл жаза қарастырылған, себебі заң кәмелет жасқа толмағандардың сойылын соғады.